Терескелікте ел мерейін асырған тағы бір спортшыны қарсалды. Женгіл атлет Михаил Литвин 18-ші жазғы Азия ойындарында қола жүлдені қанжығасына байлаған болатын. Ел құрамасы сапында жарысқа түсіп отандастарымыздың сенімін ақтаған саңлақты жерлестері Петропавл халықаралық әуежайында зор қошеметпен күтіп алды. Әуежайдың күту залына женгіл атлет Михаил Литвиннің достары, туған туыстарымен спорттағы әріптестері жиналған. Олар сәлден соң Петропавл халықаралық әуежайына келіп қонатын рейсті тағатсыздана күтуде. Араларында жерле спортшының бапкері Александр Акаванцев те бар. Атлетті қанатының астын алып, бағыт-бағдар берген жаттықтырушысы шәкіртінің дараланатындығына сенімді болған. Михаилды жауапты жарыстарға баптап дайындап жүргеніме 6 жыл болды. Женгіл атлетикаға дейін ол футболмен шұғылданған. Жасы небары 22-де. Сол себептен шәкіртімнің алар асуымен бағындырар белесі әлі алда деп білемін. Кезекті Азиядаға бір жыл көлемінде дайындалдық. Алтыннан алқа тағын басада осы жетістігіне көңілім толады. Көп ұзамай Азиядада ел қоржынына жүлде салған спортшымыз келді. Үкілеп жіберген Михаил үмітті ақтап оралды. Терскейлік атлет Джакарта қаласында ұйымдастырылған 18-ші жазғы Азия ойындарында жекелей және топтық жарыста сынға түскен еді. Жекелей тартыста 400 метрлік қашықтықты еңсеруге барын салсада, Михаил мәреге тек 6-шы болып жеткен. Бірақ топтық сайыста жерлесіміз әріптестерімен бірге дәл осы 400 метрлік дистанцияда қола алқа еншіледі. Это был главный старт сезона. 4 жылда бір келетін Азия ойындарында қажырлы дайындықтың арқасында жақсы нәтижеге қол жеткіздім. Кілмықты спортшылармен жарысқа түсу оңайға соқпады. Бар күш-жігерімді жинақтап, жеңіске жетуге талпындым. Маған сеніп қолдау көрсеткен барша жанкүйерлеріме алғысымды білдіремін. Алда солтүстік қазақстандық спортшыны маңызды сайыстар күтіп тұр. Оған дейін атлет сәл тынығып, кейін екпінді дайындыққа кіріспек. Бақсадуақасов, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.